сөз депутат сәрсенғалиев нартай аралбайұлына беріледі рахмет ерлан жақанұлы депутаттық сауал қазақстан республикасының цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі бағдат мусинге бұл депутаттық сауалымыздың артында интернетке басы бүтін байланып қалмаса да ғаламторға тірелген тіршіліктерін уақытында тындыра алмай зәрезап болған миллиондаған қазақстандықтың мұңы жатыр қазақстанда интернет бар деген аты болмаса бүкіл әлемде жылдам саналатын желі біздің елге келгенде табанына таспайлап алғандай көрінеді сандар сөйлесін үстіміздегі жылдың бірінші сәуіріндегі мәліметке сүйенсек қазақстандағы жалпы тұрғын саны 200 мыңнан асатын 1432 ауыл кең жолақты мобильді интернетке қосылмаған бұл ресми дерек шынайы жағдайға келсек торды атымен көрмеген елді саны бұдан әлденешесе көп болуы бек мүмкін себебі 2020 мың жылы мемлекет қазақстан республикасы халқының тоқсан сегіз бүтін оннан жеті пайызын интернет желісіне кең жолақты қолжетімділікпен қамтамасыз етті дегенді де естіді де ел бірақ бұл деректің де арты бірақ ақ тұтам екенін уақыт өте аңғардық басқасын былай қойғанда басқаланың қаланың біраз жерінде интернет деп әрең істейді интернетсіз өмірдің азабын ең алдымен ұстаздар мен оқушылар тартып отыр оны аймақтарға барғанда көріп көзіміз жетіп келді қазір қазақстандағы үш мыңнан астам мектеп ғаламторға мүлдем қосылмаған 2023 жылдың төрт айының өзінде қазақстандықтар сапасыз интернетке қатысты бес астам арыш шағым түсірген мұның өзі ғаламторға қосылды деген елді мекендердегі шынайы жағдайдың айқын көрінісі осы жерде заңды сауал туады сапасыз интернет ұсынған операторларға қанша айыппұл салынды және содан ғаламтордың жылдамдығы артты ма өйткені бұл да тек салдарымен күрес ал алыстағы ағайынға айыппұлдан бұрын сапалы интернет ауадай қажет бұл мәселе бойынша мемлекет басшысы қасым жомарт кемелұлы тоқаев азаматтар сапалы цифрлық қызметтерге қол жеткізе алады ұялы байланыстың бесінші буыны бес джи барлық облыс пен аудан орталығында пайда болады деді аталған межеге жету үшін жауапты министрлік қандай қарекет істеп жатыр қазіргідей ахуалмен қойылған межеге қалай жетеміз бұл проблеманы аманат партиясы да үнемі көтеріп келеді атқарылған жұмысты түгел жоққа шығарудан аулақпыз бүгінгі күнге дейін алты мың екі ауылдың төрт мың тоғыз кең жолақты мобильді интернет тартылған дейді ресми дерек ал қалған мыңнан астам елді мекендегі халықтың құқығы шектеліп қалған жоқ па осы ретте мынадай ұсыныстарды енгіземіз бірінші сапасыз интернетпен пен ұялы байланыссыз отырған ауылдардағы проблеманы шешу үшін үкімет тарапынан арнай комиссия құруды оның құрамына қоған белсенділерін сала және депутаттарды қосуды сұраймыз екінші сіздің министрліктің мүмкіндіктерін пайдалана отырып ұялы байланыс пен интернеті жоқ ауыл аймақтардың тізімін атын атап түсін түстеп тұрып ашық жариялауға қажет үшінші интернетсіз отырған ауыл аймақтардың тұрғындары өзі тұрып жатқан елді мекенге қашан қай кезде ғаламтордың қосылатынын нақты білуі керек сондықтан министрлік қоғам алдында жауапкершілік алып қай жерге қашан сапалы интернеттің жететінін ашық жариялауы қажет осы депутаттық сауалға заңнамада белгіленген мерзім ішінде жазбаша жауап күтеміз құрметпен аманат фракциясының депутаттары